Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімін. Бүгін біз сіздермен периодтылықты аяқтаймыз, қазір электрон тартқыштық және электртерістікті қарастырамыз. Электрон тартқыш. Қазір бір реакциялар жазып көрейік, сол реакция арқылы біз оның анықтамасын шығарайық. Оттек, газ, атом. Электронды қосып алады, оттек, газ тәріздес, ионға айналады. Міне, қарапайым электрон тартқышты осы реакциямен бейнелеуге болады. Бұл жерде не өзгеріп жатыр, яғни осы жерде анықтаманы шығарып көрейік. Газ тәріздес атомның бір электронды қосып алуға кетуін біз электрон тартқыш деп айтамыз. Яғни бір электрон қосып алуын. Осыны жалғастыра берсек болды, арғарай, осы оттек ионы газ тәріздес, тағы бір электрон қосып, оттек газ тәріздес, 2 минус ионына айналады. Бұл да электрон тартқыш, яғни мына оттектің бірінші электрон тартқыш күші, мынау екінші электрон тартқыштығы. Арғарай осылай жалғасуы мүмкін, бірақ әдетте бізде оттек 2 минус ионымен тұрақтылықты көрсетеді, яғни көп қосылыстар осы тотығу дәрежесінде болады. Сондықтан көп деген тапсырмаларда оттекті біз бірінші және екінші электрон тартқыштарын есептейміз. Бұл да энергиямен бейнеленеді, және бұл жердегі энергия бізде қалай ойлестер, экзотермиялық болама, әлде эндотермиялық болама. Қараңыздар, оттек атомы бізде зарядсыз. Бұған электрон теріс зарядталған бөлшек қосылады. Зарядталмаған бөлшекке теріс зарядталған бөлшектің қосылуы қиын ба, әлде оңай ма? Қалай ойлайсыздар? Я, бұл жерде ешқандай кедергі жоқ. Бөлшектердің бірін-бірін тебуі жоқ. Яғни, екеуі қосылған кезде энергия сырттан көп қажет емес. Іштен, яғни, шығады, және бұл жерде екі бөлшектің қосылуы болып жатыр. Сондықтан бұл реакция экзотермиялық. Екінші реакцияға келейік. Бұл жерде оттек бізде 1 минус ионы газ тәріздес. Теріс зарядталған бөлшек. Электрон да теріс зарядталған бөлшек. Сондықтан екі теріс зарядталған бөлшектерді қосқанда бұл жерде қиындық туындайды. Қандай тебіліс күші болады. Осы тебіліс күшін жеңу үшін біз сырттан энергия жұмсаймыз. Яғни сырттан энергия берілген кезде ғана мынау реакция жүзеге асады. Сондықтан бұл эндотермиялық. Кез келген реакцияны осылайынан қарастыруға болады. Яғни электрон тартқыш, міне, осы реакцияда көрініп тұр барлығы, ол 1 моль газ тәріздес атомға 1 электронның қосылуына кеткен энергия. Ол экзотермиялық та болуы мүмкін, эндотермиялық та болуы мүмкін. Жақсы, оқушылар, біз енді қазір бірнеше элементтердің электрон тартқыштарын, бірінші электрон тартқыштарын салыстырып көрейік периодта. Ең бірінші элемент бізде сутек. Сутек, екінші элемент гелий, литий, берилли, бор, көміртек, азот, оттек және фтор. Мен алғашқы 9 элементті жазып шықтым. Осылардың бірінші электрон тартқыштарын қазір салыстырып көрейік. Қалай ойлайсыздар? Кімде ең жоғары болады, кімде ең төмен болады? Осыны болжап көрейік. Яғни электрон тарту, бір электрон тарту кімге өте қажет, кімге қажет емес? Егер де қарайтын болсақ, осының ішінде бізде бір инертті атом бар, ол гелий. Гелий сыртқы конфигурациясы 1s2 мен аяқталады. Яғни, онда s орбитали толық электрондарға толған. Оның электрон қосу қажеттілігі жоқ. Сондықтан оның электрон тартқыштығы төмен болады. Ал сутектің конфигурациясы 1s1. Яғни, 1s1 деген конфигурация оны қанағаттандыра ма? Жоқ. Бізде октет заңы деген бар. Яғни, кез келген атом сыртқы деңгейшені толтырғысы келеді электронды. Яғни, сутектің сыртқы деңгейшесі ол жалғыз деңгейше 1s. Онда бір электрон бар. S орбитальге, S деңгейшеге 2 электрон орналастыруға болады. Сондықтан сутек осы электронды қосуға ұмтылады.
оның электрон тартқыштығы гелийден жоғары болады. Бұл жерде гелий ең төмен электрон тартқыштық көрсетеді. Сутек өте жоғары. Себебі электрон тартқышқа бірнеше фактор әсер етеді. Үшеуін жазайық. Бір, ядро заряды. Ядро заряды. Екінші фактор, бұл атом үлкендігі, яғни радиусы, я? Үшінші фактор, электрон конфигурациясы. Қазір осыны жеке-жеке түсіндіреміз. Мысалыға, сутектікі өте жоғары болады. Не себепті? Біріншіден, оның атомның өлшемі өте кіші, ең кіші бізде атом. Сондықтан электрон, мынау S, бір S-тегі бір электрон, ядроға өте жақын орналасқан. Ядро мен электронның ара қашықтығы ең қысқа, барлық 118 элементтің арасында. Сондықтан тартылыс күші ең жоғары. Тартылыс күші жоғары болғандықтан ол бір S-2 конфигурациясына ұмтылады. Оған бір электрон керек. Яғни электрон тартқыштықты қажет етеді. Сондықтан тартылысы өте жоғары болғандықтан, оның электрон тартқыштығы деңгейі өте жоғары деңгейде болады. Үшінші бізде элемент литий. Оның конфигурациясын жазайық. Мында жазайық. 1S2, 2S1. Енді қарайық. Литийде 1S2 толған, 2S1 толмаған. Бұл жаңа деңгейше. Және қалай ойлайсыздар? Ол ұмтыла ма, осын толтыруға ұмтылмай ма? Ұмтылады әрине. Бұған 2S2 болып жұп болып тұрғаны тиімді. Сондықтан бұл жерде электрон тартқыш өседі. Сонымен қатар электрон тартқыштың өсуіне келесі фактор әсер етеді. Ядро заряды. Яғни литийде бізде 3 протон. Иә? Ол гелийдің елінде 2 протон. Гелийден протоны көп. Бірінші фактор әсер етеді. Екінші фактор. Гелийде конфигурация толып тұр. 1s2. Ал литийде толмай тұр. 2s1. Сондықтан ол толтыруға ұмтылады. Яғни бір электрон өзіне қосады. Жоғары, иә, оның электрон тартқышы. Келесі бериллий конфигурациясын қарайық. Мына жерде 1s2, 2s2. Салыстырамыз. Бериллийде ядро заряды 4. Литийден жоғары, яғни жоғары болу қажет. Алайда бериллийдің конфигурациясы толық 2s2. Ол S-қа бізге басқа электрон сыймайды. Сондықтан оның электрон тартқыштығы сәл кіші болады литийге қарағанда. Келесі бізде бор конфигурациясы 1s2, 2s2, 2p1. Ядро заряды 5, яғни оныкі жоғары болу керек, себебі ядро заряды жоғары. Конфигурациясын қарайық. Қосуға ұмтыла ма? Иә, себебі p-да жалғыз электрон бар. Ол өзіне электрон тартқысы келеді. Сондықтан ол өседі. Бордық өсті. Көміртек. Көміртектің конфигурация ядро заряды 6, конфигурация 1s2, 2s2, 2p2. Ол қосуға ұмтыла ма? Иә. P-да бізде 3 ұяшық, екеуі бір-бір электроннан толған, біреуі бос. Сол бос ұяшыққа бізге электрон келеді. Және бұл бірінші фактор, екінші фактор, ядро заряды жоғары, сондықтан тарту қабілеті де жоғары бор қарағанда. Өседі. Келесі, азот. Азотта бізде 7 протон бар. Конфигурациясы 1s2, 2s2, 2p3. Енді қараңыздар. 7 протон, ядро заряды жоғары, яғни тартылысы жоғары, электрон тартқыш көміртектен жоғары болу тиіс. Иә, бұл бірінші фактормен қарағанда. Екінші фактор, конфигурацияны қараған кезде, конфигурациясы 2s2, 2p3, не айта аламыз? Біз айтқан болатынбыз алдыңғы сабақтарда, жалпы элементтердің ең тұрақты конфигурациясы екі түрлі болады. Ол толық деңгейше және А, иә, және Б жартылай толық деңгейше. Жартылай толық деңгейше. Бұнда толық деңгейше кімде бар? Гелийде бар, иә? Және барлық инертті атомдарда, гелий, неон, криптон, ксенон, радон. Олардың деңгейшелері толық болғандықтан бұл тұрақты және ол конфигурацияны ол айырылғысы келмейді. Электрон немесе қосып, немесе алғысы келмейді. Бергісі келмейді. Ал одан кейінгі екінші орындағы тұрақты конфигурация бұл жартылай толық деңгейше. Енді қарайық. Азотта P2P3-те бізде жартылай толы. P-да бізде 3 ұяшық, әрқайсысы бір-бір электроннан. Яғни осыны біз жартылай толы деп айтамыз.
Бұл да тұрақты болғандықтан, неон бұған электрон қосқысы келмейді. Себебі бұл конфигурация ол жағдайда бұзылады. Оның электрон тартқыштығы осы фактор кішкене түсіреді электрон тартқыштығын. Оттекке келейік. Оттекте бізде 8 протон, яғни ядро заряды оның тартқыш күшін көбейтеді. Өсуі керек. Енді қарай конфигурацияда кедергі бар ма? 1s2, 2s2, 2p4. Яғни электрон қосатын болса 2p5 болады. 2p4 ол жартылай толық емес. Ол толық та деңгейше емес. Сондықтан ешқандай кедергі жоқ. 2p5 болса да, 2p4 болса да, оған қатты конфигурация кедергі жасамайды. Бірақ протонның өсуі нәтижесінде ол өседі. Фтор конфигурациясы 1s2, 2s2, 2p5. Протоны 9 өсті, бұл фактор көтеру керек. Екінші фактор, P5 қосқысы келе ме, әлде қосқысы келмей ме? Қосқысы келеді. Неге? P6 болған кезде ода толық деңгейше болады. Сондықтан оныкі жоғары. Енді сызықсамыз. Сонда жалпы бізде, егер де мына сутекті санамағанда, жалпы бізде өсім бар период бойынша. Не себепті? Бұған ең әсер жеткен фактор ядро заряды. Кейде бізде мынандай түсулер бар. Мына жерде бір түсім бар, және мында бір түсім бар. Оған әсер жеткен фактор электрон конфигурация. Және атом үлкендігі неге әсер етеді? Мында қараңыздар. Мына жердегі үлкен айырмашылыққа атом үлкендігі, яғни сутек өте кіші, ең кіші, басқалар екінші период. Сондықтан бұл фактордың әсері де мында көрінеді, атом үлкендігі. Мына жерде екі фактор электрон конфигурация түскені, қалғандарының жалпы өсуі ол атом зарядының өсуінен. Және оқушылар, тағы да қосымша айтатын, электр терістілік. Бұны біз 13-ші параграфта толығырақ айтамыз. Қысқаша айтып кеткенде, электр терістілік бұл ортақ жұп электрондарының тарту қабілеті, атомның электрон жұбының тарту қабілеті. Яғни, екі ковалентті байланысқан атомдар болса, бір атомның екінші атомнан ортақ жұп электронды тарту күші осы электр терістілікпен салыстырылады екен. Оны біз толығырақ 13-ші параграфта қайталаймыз. Сонымен бүгін электрон тартқышты қарастырдық. Сұрақтарыңыз болса видеоның астына жазыңыздар, мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.